Бұған дейін сату мен сатып алу айырмасы 2-3 теңге болатын доллар енді көзден бұлбұлдай ұшты. 1 долларды теңгеге айырбастау айырмашылығы 6 теңге болса, евро 7 теңгеге жетеденді. Ал бұл өзгеріске бұқара жылжымайтын мүлік саудалағанға жақсы деп бөріктерін аспанғатса, кей сарапшылар бұдан келетін қауіп үлкен екенін айтуда. Енді еркін жаңа коридор деді, содан соң барып еркін жүзу деді, әзір енді 360-қа шығып кетті. Ақылға сыймайтын зат. Қарапайым халық зардапшеге барлық жаңағы тауарлар қымбаттады, азық түлік. Айтылған ақша айырмашылығын бірқатар экономистер жақсы жаңалыққа балап отыр. Біріншіден, ақша айырбастау бекеттері арасындағы бәсекелестік артпақ. Екіншіден, ақшасын сату мен сатып алу арасындағы алшақтық артып, бағамдардың ұзақ сақталуына септігін тигізеді дейді мамандар. Мысалға, долларды сатып алған адам, енді долларын қайтадан ауыстыру үшін сол 7 теңгеге құнсыздануды күтуі керек болады да. Біраз уақыт. Бұл белгілі дәрежеде кейбір жаңағы спекулятивтік ойынның тежелуіне өзінің септігін тигізеді деп айтуға болады. Еске сала кетейік, тарихи антирекорд 2015 жылдың 21 желтоқсанында тіркелді. Ол кезде 1 доллар 349,2 теңгеге сатылды. Ертеңінде ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев баспасөз мәслихатын өткізіп, теңге тұрақтанады деген болатын. Алайда бағам кейін қайта өсе бастады. Бақтияр Талғатұлы, Алматы телеарнасы.